Келсей мына жаққа дейді. Сосын мен айттым. Қазақша білмейді. Айдана. Жоқ, мен келгенде Халқыңыз сұрап жатыр просто. Келгенде былай болды. 1,5 жыл. Не дейсіз? Не деймін? Білмеймін, халқыңызға бірдеңе айтып қойсаңыз. Қалайсыздар? 1500 адам отыр да просто. Біреу қазақша, біреу А, анау Қосаяқтың несі ма? русская. Иә, Қосаяқ. Қалайсыздар? Аударады. Зарина дейді. Қазақша, қазақ, түрікше сөйлеп. Балауса ханымды көрсетші дейді. Балауса ханым жоқ болып тұр просто қазір. Пока что мен қазір жүре тұрайын, сәлден кейін бір Бүжайдың ба қолына ұстатып қоярмын. Бір жақта айтады: «Аягөзге айтыңызшы, красотка деп айтыңызшы», – дейді. Рахмет. Әлде ана Аягөз ба деп. Рахмет, жандар. Бұл бүгін ашулы. Ай. Ойбай, ей, өзің топас. Мына жақта, міне, мына қызды танисыздар ма? Осы жақта әлі бар бұл қыз. Сол бағана боқтап атқан қыз мынау. Ол мына қыз, білдіңіздер ма? 1500 адамның алдында бұл кішкене. Қашан боқтадым? Бағана мен түсіп тұрған кезде «Бекзат» деп қалдыңыз да сәл. Неге мен оны төлеуім керек? Өйткені сіз оны жедіңіз. Бляха бар ма деді ғой саған. А, бляха деді. Ол не бляха? Мен боқтамадым, достар, дәлелдей алмаймын. Бұл біздің мисс Жала жауып тұр. Типа. Бұл біздің ханзада. Типа демей ақ қойшы. Типа. Екінші орын. Типа? А, Какой там? ханзада. Әңгіме. Типа ханзада деген болмайды ғой. Мисс ханзада деп айтсаңыз болады. Сіз типа ханзада. Неге? Емес, Берші, берші. Неге бұл, достар, неге бұл екінші орын? Бергесе, бергесе, неге бұл екінші орын? Сатик неге гран-при алған? Көрсетейін ба сіздерге? Берге, кел, өзіңе сенімді болса, Сатик, орнынан тұршы. Қашып барады. Короче, сіздерге көрсетемін. Неге бұл екі, неге бұл бір? Енді екеуінің кішкене алысташы, Нұржатай. Нұрдәулет өзің, менімен бірдей ақ. Басың түзу ұста, басың түзу ұста, Сатик. Екеуінің бойларына қарасаңдаршы, мынаған гран-при беру, обал ғой, обал бұл гран-при. Көтеріп тұрайық. Игілікті сол үшін алмай қалған ба сонда? Ма? Ой, не болып жатыр? Е, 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 ч ч ч ч. Дыр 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 дыр. Е, жоқ, жоқ, сұрақ қойғанмын просто. Ма, жай. Жай ма. Не, не болып жатыр? Ассалаумағалейкумдер, қалайсыздар, амансыздар ма, Зарина? Е, айнанайындар. Достар, біздерге үміткер болғыларыңыз келсе, біздің инстаграм парақшаға ссылка қалдырып жатырмын, сол жаққа өтіңдер. Саған үміткер іздеп отырсың бе? Иә, өзім үміткер іздеп отырмын. Бүгін эфир 5-те басталады, достар, техникалық үзілістерге байланысты сағат 5-те басталады эфир. Бір минут. Ей, Әдемі ше, не? Өте дұрыстап. Е, мынау дұрыс емес пе? Әдемі, әдемі, өте керемет қой. Өте керемет. Зарина, Зарина осы жерде отыр ғой. Зарина отыр қазір, Зарина бір нәрсе істеп жатыр қазір, босайды. Осы емес ешқайсысы. Берші, былай түсіріп шығайыншы, бәрін көрсетші былай, бәрін көріп, тек бәрін көріп отырса. Қазір сұраған адамдар Айданаға барсын, Айданаға барсын. Айдана қайда? Айдана! Айдана қайда? Кел, сені іздеп жатыр, кел, мында кел. Іздеп жатыр мына жақта, бол. Чаның шықсын, мында кел, бол. Неше сағат? 1,5 сағат болады. Не қылды? Айгүл кел. Бар кезде негатив жазбаңыздар, Не болды? ағайындар. Сіз, сен сұрап жатыр. Мені шақырдыңдар ма? Сенің 96 жылғы үміткерің сұрап жатыр сені. Кім? Бірақ үміткер болған жоқ қой өзі, кім деген. Жаным, Айдана дейді. Айгүл бар ма дейді. Айгүл жоқ ау. Келеді, келеді. Айгүл келмеді. Келеді. Айгүл жоқ ау әлі. Тағы кімді көргілерің келеді? Бара берейін ба десең. Болды, бара, боссың. Боссың. Былай, Демал бар. Айдана. Былай жіберсей, Апатай ана дейді. жақта түсірсең, өзің түсіріп. Кім керек тағы да, кім керек? Нұрай шақырайын ба, достар, Нұрай? Нұрай, мында кел, Нұрай, мында кел, тұр мына араға. Менің алдыма тұр, кәбет. Сәл камераны сәл алыстау. Барыс билетейін бе деп тұр. Мен билей салады деп ойлайсың. Ей, сен сұрап жатыр ғой енді адамдар. Ал дейді. Бәке, мына биді билеп жіберіңізші, бәке. Үміткер, қайдасыз? Ой. Е, үміткерің бар ғой сенің. Мынаның настроениесі носкиге түсіп кетті, достар. Өте андай. Аяка. Қабақ. Е, қабақ. Сәлем, амандасайын адамдармен. Қалайсыздар? Жағдайларыңыз қалай? Көрермендер сені. Кішкене көңіл күйім жоқ, потому что менің атымнан Аягөздің менеджерім деп халықтан ақша жинап жатыр екен біреу, ал еще орамалда екен. Маған просто қатты обидно болып жатыр. Просто халықтың ақшасы далаға кетіп қалады да, соған нервім шығып, қазір сторисқа салып жатырмын инстаграм парақшасына. Короче, Аягөздің Инстаграм парақшама кіріп қарасаңыздар болады. Сол адам танысаңыздар, маған адресін, барлығын жіберіңіздерші. Қарасай, Заринаны ау. Тұра түсеші, сені көрсетемін ғой. Адам сұрап жатыр. Заринаны сұрап жатыр. Бәрі сені сұрап жатыр. Кім? Көрейінші. Жатыр. Алдыңғы жылы да сондай болған ғой. 10 000 адамға жазған ғой Зарина да ше. Зарина красавица ғой, бөлек жан ғой ол. Аппағым. Ей, қас аппағым. Зари, еңлікті көрсетші. Еңлік қайда? Еңлік бар ма өзі? А, Еңлік мына жақта екен ғой. Түсіріп жатыр, түсіріп жатыр, сәл тұра тұр. Мына жақта фотосессия болып жатыр, достар. Қазір Еңлікке барамыз. Айгүл жоқ ау, Айгүл келмеді. Аягөз Әлішер дейді. Әлішер міне, мына жақта жүр. Әлішер дейді. Ассалаумағалейкум. Еңкілік мына жақта ғой, міне, міне, Еңлік. Дорені көресіңдер ма, достар? До ре ми фа соль ля си деп. Ана қарашы, ей, қасқыр, ана қарашы, үстіне киім қарашы. Ей, жойқын, жойқын өзі. Бақ, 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 қауіпті болып тұр мынау че то. Осыған бүгін үміткер келетін сияқты. Әсем дейсің ба? Әсем мына жақта ғой, міне, отыр ғой. Бұның настроениесі жоқ, достар. Бұның Инстаграм аккаунты банға кетіп қалған. Бұнікі де, Расулдікі де. Біреу қасақана істеді ма, білмейміз әлі. Сол енді шеше алмай жатырмыз әлі. Балауса ханым ғой, Балауса ханым енді келеді ғой. Ашылды, иә, ол кісінікі ашылды. Саған 2200 адам отыр мына арада, саған бақытты болыңдар деп жатыр. Әсем деген аккаунтқа тіркеліңіздер. Әділханова, екі в бар дейді, короче. Деп реклама айтып кеткен. Короче, біздің мисс Қосылайық 2025, құдай ау, қарашы түрін, қарашы. Мамасы не, мамасы не, қарасы, е, ананы қара, айпай. Мынау болашақ Сержанның жан жары, қазіргі 2025 Қосылайық, мисс Қосылайық. Скоро Қазақстан миссіне қатысады, бұйырса, одан да корона алатын сияқты че то. Сәлем, Ақерке, Шымкенттен дейді. Ақерке Шымкенттен сәлем айтып жатыр. Ақерке, жаным сол дейді. Айгүл дейді. Айгүл жоқ, Айгүл ұйқысы қанбай жатыр оның әлі. Келмеді. Оразға неге? Қарлығаш, Қарлығаш деген жоқ қой бізде. Карла бар. Карла. Ернардың үміткері. Үміткер ма? Міне, Расул, сен де сұрап жатыр. Қанша адам отыр? 2400 адам отыр. Құрметті 2400 Қосылайық жобасының көрермендері, оқырмандары, біздің аккаунтымыз банға кетіп қалды. Расул.Касым деген аккаунтқа, менің жаңа аккаунтыма тіркеліп кетіңіздер. Мен сіздерді сол жерде күтемін. Күшті контент, күшті фото, күшті сторис бар. Жоқ, эфир 5-те басталады бізде. Тағы кім керек?